яғни алдын ала дайындалған url адрес ә, сабаққа дайындалған сайттың адресін енгіземін қазір қарап отырсаңыздар міне мен дайындап қойдым осы YouTube-те, осы бір видеоны мысал ретінде адель есімді ағылшын әншісі осы YouTube видеоны мен қазір енгіземін және бұл мысал ретінде және болашақта мен бұл видеоны жойып тастаймын себебі мен оның лицензиялық келісімшарты және де басқа да мағлұматтарды оқыған жоқпын тек әшейін Қол, дым, қол астыма түскен бірінші видеоны ұсынып отырмын енді «Insert short cод нүктесін ә, басамын және дан нүктесін басып осы бетті «Update» нүктесін басамын міне жаңарту жасалды енді сайтқа кіріп біздің сайтты «Update» нүктесін басамын және қарап отырсаңыздар бізде осы ютубтан видео біздің сайтқа қазір қосылды яғни бөлу сызықшасы және оның төменгі жағында осы қатардың бір бөлігі оң жақ бөлігінде осы видео материал пайда болды енді мен play нүктесін бассам бұл жерде видео жүктеледі және ойнала бастайды бөлек ресурстардан видеоларды қосу мағлұмат алып осы жерге яғни видеоны осылай оңай қоссаң болады яғни біздің істеген барлық мәселеміз ол тек қана осы шорtcод shortcodes ultimate виджеті соның ішінде осы бір қатар бір қатар кодты жаздық бар істегеніміз осы болды енді біздің сол жақ бөліміне яғни бұл жерде біз мәтін жазамыз ол үшінде тағы а widget нүктесін басамын және осының ішінде бізге керектісі яғни ол қарапайым мәтін яғни текст немесе HTML код дейді мен бұл жерде қазір мәтін қосамын мәтіннің тақырыбы қандай болады енді мен алдында кішкене дайындалғанда осы біздің компанияның осы Алайти компаниясының ұстанған көзқарасы яғни болашаққа көздеп отырған мақсаттарының бірі осы ашық сабақтарды жүргізу енді өздеріңіз білсеңіз біздің интернет торабында жалпы қазақ тілінде қазір әзірге жақсы материалдар яғни сабақтар өте аз сондықтан мен алдында бірнеше сайттарға кіріп қарап көрдім және осы бастаманы қолдап жүрген көптеген бастаушы яғни қазақ өзіміздің жерлестеріміз бар екен мен соларды қолдап және де бүкіл әлемдік Open Source community яғни осы әлемде қазір көптеген жас мамандар IT мамандар немесе кез келген басқа саладағы мамандар осы білімнің барлық адамға қол жетімді болуына ат салысып жүрген көптеген сайттар ресурстар бар енді мен оны дайындамадым бірақ енді мысал ретінде келтіріп кететін болсам мысалы өздеріңіз естулеріңіз бар шығар мысалы мидтің опен соuрr деген яғни Meet Open course Way деген бағдарламасы шықты бұл жерде осы әлемге әйгілі Massachusetts institute of technology яғни технологиялар институты бүкіл лекцияларын ә, яғни бүкіл дегенде бірнеше лекцияларын онлайн ресурс етінде береді яғни барлық сабағы ашық сондай ақ осындай онлайн ресурстардың бірі мысалы edX курстары бар бұл курстардың да өте пайдасы көп яғни араларыңызда көрермендер болса осы материалдармен танысып осы әлемдік көшбасшылардың қандай шешім ұсынып отырғаны және бұлардың көздеген мақсаты қандай екені туралы танысса болады енді бұл материал яғни ашық сабақтармен таныс емес көрермендерге осы кішкене таныстыру ретінде айтып кеткім келіп отыр және де әлемдегі қазір өздеріңіз білесіз мүмкін амирхан есімді курстар бар яғни амирхан ә, амирхан беді қазір кешіріңіздер бір минут тексеріп жіберейін иә міне қазір есіме түсті ол хан академи яғни бұл академияның шығу тарихы және осы ұйымды ұйымдастырған алғашқы кісі яғни ол хан деген осы индия үнді, үнді мемлекетінің тұрғыны осы әлемдік ұжым жасап шығарған және оның шығу тарихы және оның көздеген мақсаты негізі бүкіл әлемде бүкіл адамзатқа білімнің қол жетімді болуы және де кез келген оқушылар немесе осы оқушылар яғни білімге қызығушылығы бар кез келген адам барлық әлемдегі интернет ресурстарына сондай ақ адамзаттың тарихта жинаған білім қорына қол болуы туралы айтылған енді бұның барлығын айтып отырған себебім біздің компанияда осы шынын айтсам мен көп деген құжаттарды яғни ағылшын тілінде осы ашық ресурстардан алғанмын және және осы біздің компанияның да болашақта және де жақын болашақта ұстанатын бір бағыты осы ашық ресурстарды жасау деп ойлаймын сондықтан осы көріп отырған қазіргі сабақтарыңыз осы сабақтардың бір бөлімі сондықтан мен қазір осында кішкене жазылған мәліметтерді енгіземін мұнда былай деп жазылған екен яғни достар шексіз алып интернет торабында біздің парақшаға қош келдіңіз батыл мамандардан және жалынды жастардан тұратын біздің ұжым әлемдік қозғалыстан және күнделікті өзгерістен сырт қалмауға барынша тырысады жиырма бірінші ғасыр жоғарғы технологиялар және ғажайып ашулар уақыты болмақ біз ақпараттық технология саласында жұмыс жасағандықтан осы саладағы жетістіктерді бағдарда ұстауға және сіздермен бөлісуге асықпыз дейді яғни біздің осы алiт компаниясында мен ойлаймын болашақта және жақын арада жұмыс жасаған немесе жұмыс жасайтын барлық маман ол бірінші кезекте осы білім саласында өте көп үлес қосуға өз үлесін қосады деген ойдамын және енді қазіргі таңда білім деген адамға ешқандай шектеу жоқ интернет технологиясы бүкіл әлемді біріктірді ғасырлар бойында адамзаттың қол жеткізген жетістіктері шексіз білім қоры мол тәжірибесі бір шертпе сәтінде сіздің еліңізде яғни интернет болса сіз қазір осы ашық ресурстармен жетімді болады сізге енді бұл жүрде бастаманың яғни бастама ретінде қазір бізде көп деген сайттарда осы қарастырып жатыр яғни қазақ тілінде сапалы материалдар жасау және оны тарату бұл біздің компанияның бастама ашық сабағы осы қозғалысты қолдайды және келешекте жастардың бірге атсалысып яғни білімімен бөліседі деген ойдамын себебі қазір интернеттің көмегі өте жоғары яғни интернетке егер сабақ енгізілсе оны көруге және онымен танысуға интернетке қол жетімді барлық оқушылар көрермендер мүмкіндігі пайда болады яғни мынау амирхан амирхан деп қателесіп отырмын яғни және хан академия яғни хан академиясы осы бастамасы өте қызық осымен сіздер интернетте таныссаңыздар деген ниетім бар және сіздерде де осы мен білем осы қазақстан республикасында қазір көп деген жас мамандар өте білімді өте яғни ә, заманауи ағыспен қалыспай бірге қазіргі таңдағы технологиялармен таныс қазіргі білім қорын ө, білетін мамандар көп сол мамандар егер де өздері осындай бір ой туындап немесе өздерінің білімімен бөліскісі келсе онда ол нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын және біздің компанияның бір бөлшегі яғни осы бір сабағы осы қозғалыстың қатарына ілеседі деген ойдамын және мен көп лекцияны тоқта доғары осы жерде осы мәтінді енгізіп апдейт нүктесін басып біздің сайттың алдыңғы парақшасын қазір қараймыз енді мен апдейт нүктесін бастам. қарап отырсаңыздар міне оң жақта біздің енгізген мәтініміз пайда болды енді бұл жоба яғни жүріп жатқан жоба туралы қазақстан қа, яғни біздің отанымызда осы қазақ тіліндегі көп контенттер болашақта пайда болады деген ойдамын және біздің осы саладағы яғни осы бағыттағы жасалатын жұмыстарды мен келешекте осы сайттың хабарлама яғни біздің блогтардың блог пост хабарлама яғни біз жазған материалдардың ішінде пайда болады деген ойдамын сондықтан осы сайтқа кіріп қарай жүріңіздер және пікірлеріңізбен бөлісіңіздер енді бұл жерге сол яғни хабарлама бетіне ауысу үшін мысалы мына жерге бір кішкене нүкте қойсақ болады яғни батырма қойсақ болады оны қалай қоямыз енді мен алдында дайындалған материалға қарайын жарайды оны бірден қарастырып кетейік мысалы мына жерге нүкте қосу мәселесі қалай шешіледі Ә, бұл үшін біз осы бір қатарға және тағы виджет қосамыз яғни ол виджет бізде қандай болады ол бізде баттын деп аталу керек яғни сайт origin баттын дейді міне тұр екен осы сайт origin баттынды қосамыз және ол міне оң жаққа кетті біз оны сол жаққа мәтіннің астына жылжытамыз енді осы жерден оны edit нүктесін басып оны өзгертейік яғни бұл жерде олардың ұсынып отырғаны нүктеде берілетін мәтін дейді яғни қандай жазу жазасыз дейді нүктеде қандай көреді яғни адам <coughs> біз тек жазайық мысалы мысал ретінде толық деп жазайық оны болашақта мүмкін өзгертеміз және destination url адресі дейді яғни сіздің ұсынып отырғанын бағытыңыз мына жерде select контент дейді бұл жерде контенттің ішінен таңдауға да мүмкіндік береді екен және осының ішінен хабарламаны таңдайық яғни хабарламаның ішінде осы нүктені басқанда ә, яғни көрермендер ә, қолданушылар онымен толық таныса алады сондай ақ мына жерде белгіні таңдаңыз дейді белгі қандай болады дейді мысалы мен бір белгіні қояйын бұл жерде сансыз көп белгілер берілген екен соның біреуі мысалы чай қарапайым бағыттау нұсқау белгісін таңдайын және мынау берілген осы белгінің түсі қандай болады дейді әзірге ақ түсте қалдырайық ә, бізге ешқандай сурет қажет жоқ төмен жағында дизайны дейді яғни ол бізде ортада орналассын жарайды астыңғы жақтың түсі дейді бұның барлығын қазір өзгертпей ақ қояйық сайз. сай бізде қарапайым көлемде енді пaдdинг барлығын әзірге үнсіз қалдырып дан нүктесін басайық және апдейт нүктесін басайық енді сайттың алдыңғы бетін келіп тағы да бір рет жаңартамыз сосын қарап тұрсаңыздар міне төменгі жағында бізде біздің жаңағы берген мағлұматтарымызға байланысты мынандай нүкте пайда болды толық деп жазылып тұр және нұсқалған белгі пайда болды енді болашақта мен ойлаймын мына белгіні негізі толық сөзінен кейін орналасқан дұрыс сияқты оны қазір ауыстырмай ақ қояйын ол үшін енді кішкене қарасаңыздар өздеріңізде табады деген ойдамын осы нүктені басып тексеріп көрейік міне көріп тұрсаңыздар алғашқы біздің хаттамалар парақшасына түсуі керек болатын алайда бұл парақша әзірге табылмады дейді себебі біз ешқандай парақша жасамадық яғни хабарламалар жазған жоқпыз сондықтан болса керек жалпы біздің бұл жерде айтайын деген менің ойымды сіздер түсінді деген ойдамын енді келесі бөліміне көшейік яғни тағы сайтқа қандай ақпарат жүктейміз соны қарастырайық енді көріп отсаңыздар, біздің сайт аздап толықтырылып келеді яғни мына қатарларды жаздық мәтінді енгіздік таныстыру видеосын мында орнатамыз яғни болашақта бұл видео ауысады осы компаниямен таныстыру видеосы осы біздің сабақпен таныстыру видеосы осында қойылуы мүмкін және төменгі жағына тағы да бір бөлу яғни осы бөлу сызығын орнастырайық сосын кейін арқарай тағы бір аппараттар енгіземіз яғни қайтадан тез жасайын мысалы адроу нүктесін басайын және ол біреу болады бізде инсерт одан кейін оны жоғары жақтан аламыз да төменге түсіреміз Ә, мына ең жо төменге қояйық және осы жерге виджетті қосамыз оның ішінде шорткат ultimat шорtca ultiмаtты эдит нүктесін басамыз инсерт шорткод біз тайтлды -да жоямыз insert шорткод нүктесін басамыз және дивайдер бізге қажетті divider, және WordPress-тің бір ғажабы сіздің енгізген соңғы мәліметтеріңізді сақтап қалады яғни естеріңізде болса біз жоғары деп жаздық және мына жерде түсті яғни оның сәнделуін барлық мәліметті берген екен енді еш нәрсе өзгертпей Insert sшорт нүктесін басамыз код мында пайда болды дан нүктесін басамыз және Update нүктесін басайық сосын сайтты тағы да бір жаңартайық енді қарап отырсаңыздар тағы да міне кішкентай нүкте пайда болды яғни сызық нүктелі сызық пайда болды және жоғары қарай деп мына жерде кішкене жазуша пайда болды оны бассақ біз сайттың жоғарғы көлеміне яғни жоғарғы бетіне ауысамыз енді көріп отқандарыңыздай wordpress-тің мүмкіндігі wordpress-тің сізге беретін құралдары өте тамаша және шексіз онымен тек шынын айтқанда барын өзіңіз яғни ә, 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 қарап интернеттен қызығып іздесеңіз сіздің қолыңызда өте көп құрал пайда болады яғни сайтыңызды қалаған бағытта және қалаған түрде өзгертуге мүмкіндігіңіз болады енді ол құралдардың барлығымен сізді жеке жеке таныстырып отыра алмаймын әрине тек сізге айтатыным яғни өздеріңізге алдында айтып кеткендей міне плагиндар виджеттер осының барлығын іздесеңіз болғаны яғни ад new нүктесін басасыз және papulor нүктесін бассаңыз мұнда міне бірнеше мыңдаған плагиндер пайда болады яғни плагиндердің тізімі беріледі осы плагиндердің барлығы не жұмыс жасайтыны және сіздің сайтыңызға қандай пайдасы тиетіні туралы толық мағлұмат осы плагиндердің өзіне берілген яғни плагиндерді жасаушы мамандар сіздермен өзінің білімімен бөліседі енді бұл плагиндердің яғни осы жасауға қажетті осы құралдарды жасаушы мамандар да талантты программистер өте көптеп саналады сондықтан word болашағы яғни wordpress осы нөмір бірінші платформаға айналып кетті десек болады бұл салада жұмыс жасайтын мамандар бірнеше мыңдаған миллиондаған болып саналады енді тағы бір ескертетінім плагиндерге қызығып сіз барлық плагинді бірден орнатпаңыз тек қажеттісін орнатыңыз себебі егер сіз плагинді тым көбейтіп жіберсеңіз сіздің сайтыңыз кішкене яғни жүктелу барысында баяулап қалуы мүмкін яғни сіздердің қолданушыларыңыз сайтыңыздың нашар жұмыс жасағанын байқалуы мүмкін себебі плагиндердің кейбіреуі ол қадымға қарапайым өзіміз сияқты Өздерің сияқты адамдармен жасалғандықтан кейбіреуінде қателердің де болуы әбден мүмкін сондықтан барлығын тексеріп құжаттамасымен танысып барып шешім қабылдаңыз плагиндер мен виджеттер бір біріне өте ұқсас енді плагиндер виджеттермен бірге келеді сондықтан плагин виджет осы мәселелерді қарастырсаңыз сізде осындай сайтқа қажетті мағлыматты енгізесіз видео материалдар қоюға мүмкіндік пайда болады мәтін енгізесіз мынандай нүктелер бұның барлығы тек бастамасы деп ойлаймын себебі бұл wordpressпен жасалған керемет сайттардың тізімі және шексіз енді мен сіздерге одан ары тағы не көрсетемін деген ой келсе мысалы таныстыру ретінде тағы біздің ұжым деген парақшаны жасауға кірісейік яғни бұл жерде біздің қолданатын плагиніміз қандай болмақ ол мынау Teams плагині яғни естеріңізде болса біз Team Members деген плагинді жүктеп алған болатынбыз және осында біз қазір біздің ұжымның қызметкерлері ретінде таныстырып біздің мамандарды енгіземіз